Қазір әлем экологиялық таза өнімге бет бұрды. Адам ағзасына зиян келтіретін түрлі химиялық қоспалар бар өнімдерден біртіндеп бас тартып жатыр. Елімізде қалыс қалған жоқ. Экодүкендердің ашылуы бұған дәлел. Бастысы сұраныс бар. Табиғи жағынан таза біздік, я себебі гидропонды әдісте бүкіл минералды элементтер мөлшерімен уақытында бәрі барлығы өлшеніп беріліп отырады. Экологиялық таза өнім шығаратын жылы жайдың ашылуына ғалымдардың зенсі сеп болды. 10 жылға дейін шыдас беретін отандық фитошамдар өсімдік өсіруге қолайлы. Әрі энергия үнемдеуге мүмкіндік береді. Қоршаған ортаға зияны да аз. Сама технология изготовления светодиодты шамдар өндірісі қоршаған ортаға зиянды қалдықтарды аз шығаратын экологиялық таза өндіріс. Қыс мезгілінде жылжайда өсірілген қызанақ пен қияр ішкі сұранысты өтеу тиіс. Ол үшін елдің барлық аймағында жылжай шаруашылығы қанат жаю керек. Алайда мұндай көрсеткішке әлі қол жетпеді. Әсіресе солтүстік орталық шығыс аймақтарда көкөністі жабық жерде өсіру қиын. Өйткені қыстың қытымыр аязында жылуға көп шығындануға тура келеді. Сондықтан жылжай өндірісі көбіне оңтүстікте дамып келеді. Бірақ оның өзінде ішкі қажеттілікті толық өтей алмайды. Ал сырттан әкелінген өнімнің бәрі бірде экологиялық тұрғыда таза деп кесіп айту қиын. Ахуалды реттеу үшін елде үлкен жылжайлар салу керек. Алайда бұл шығынды көп қажет ететін құрылыс. Мәселен, көлемі 1 гектар жылжайды ұстап тұру үшін шамамен 1 мегаватт электр энергиясы мен 10 мың гигакалория жылу қажет. Осыны ескерген отандық ғалымдар үнемдеудің жолын тапты. Тың технологияның тиімділігі неде? Тәжірибе жүзінде пайдасы қандай? Бұл сұрақтарға біз бүгінгі бағдарламада жауап іздейміз. Құлақ түріңіз эфирде «Экосана». Астана іргесіндегі жылыжай. Арқаның суығына қарамастан отандық кәсіпкер осындай тәуекелге бел буған. Қалауын тапсан, қар жанар деп бүгінде еккен өнімнен пайда көріп отыр. Алғашында жылыжай 0,7 шақырым аумақты қамтитын, ал қазір көлемі 2 есе ұзарды. Қиярды өсіруге бізге шамамен жылына біз 3 айналым жасаймыз. Яғни бір айналымның ұзақтығы 4-5 айды қамтиды. Осы көлемде, яғни тұқымды себуден бастап, өнімді соңғы жинауына дейін осы 4-5 айды қамтиды. Тұқымды сепкеннен бастап, өнім жинағанға дейін бір 50 күннің ішінде біз алғашқы өнімді жинап бастаймыз. Одан кейін 3-4 айдың көлемінде тұрақты түрде күнде өнім жиналып отырады. Қызанақта дәл солай, тек ода қызанақта біз жылына бір ғана айналым жасаймыз. Жылына бір рет себеміз. 3-4 айдан кейін олар өнім бере бастайды. Кейін 7-8 айдың көлемінде тұрақты түрде өнім жинаймыз. Мұнда қияр, қызанат, салат жапырақтарымен бүлдірген өсіріледі. Жылыжай голландық технология негізінде жұмыс істейді. Көшеттерді де мамандар арнайы сол жақтан алдыртады. Жылыжайымыздың технологиясы, біз голландық технологиямен өсіріп жатырмыз. Гидропонды әдіспен шағын көлемді субстраттарды қолдану арқылы, оның ішінде минералды мақтада торфта қолданамыз, кокос өгіндісін қолданамыз, агроперлит қолданамыз. Осының бәрін қолдану арқылы, тамшылатып суару арқылы өсімдікті өсіріп жатырмыз. Одан басқа бізде тасқындатып суару әдісі бар, жаңағы салат жапырақтарын өсіруде. Судан бөлек энергияны үнемді пайдаланады. Жылжайды жарықтандыратын фитошамды отандық мамандар ойлап тапты. Оның дәстүрлі шамнан ерекшелігі 10 жылға дейін шыдас береді. Бастысы қуат көзін үнемдейді. Сәйкесінше шығын азая түседі. Если сравнивать это с традиционными источниками света на основе дената. Егер мұны дената негізіндегі дәстүрлі жарық көздермен салыстырып қарасақ, дената 5000 сағатқа дейін шыдас береді. Біздікі 30000 сағатқа дейін жарамды. Яғни айырмашылық жер мен көктей. Әрі энергия үнемдеу тұрғысынан да тиімді. Шамның тағы бір ерекшелігі пайдаланған энергияны жарыққа айналдырады. Бұл өсімдіктердің өсуіне қолайлы. Әрине, бұдан 3 есе арзан шамдар да бар, бірақ олар тұтынған қуат көзін жылу беруге жұмсайды, салдарынан өсімдіктер күйіп кетеді. Әрі жарамдылық мерзімі 6 есе төмен. Тың жобаны мамандар 2018 жылы қолға алды. Ғылыми ізденісті іске асыру үшін ақштың Иллинойс университетінің ғалымдарымен бірлесіп жұмыс істеді. Бір жылдық зерттеу көп күттірмей өз нәтижесін берді. 2019 жылы отандық фитошамдар шығарыла бастады.
Уникальность заключается в том, что... Бұл жобаның ерекшелігі біз шамды шығару үшін Иллинойс институтмен бірлесіп, люминофор шасап шығардық. Институт бұл бағытта технологиялық ізденістер жүргізіп жақсы нәтижеге қол жеткізді. Онда физикалық зертхана қызметкерлері фосфор мен кремний түріндегі элементтерден наноматериал әзірледі. Біз оны өзімізге енгіздік. Фосфор светодиодты көк түсті, кристалл тәріздес ақ түске айналдырады. Бірақ бізге қызыл түсті кристалл қажет болды. Біз өзіміз зерттеу жүргізіп, фосфор мен кремнийден көбіне қызғылт түс беретін люминофор жасап шығардық. Бұл бізге өсімдіктерге барынша жарық беретін шам жасауға мүмкіндік берді. Мамандар ғылыми жобаны іске асыру үшін мемлекеттік грант ұтып алды. Ғылым қоры шамамен 300 миллион теңге бөлді. Оған осындай жарық шамдар шығарып, тәжірибе ретінде зауыт жанынан жылыжай салды. Сама технология изготовления светодиодов – это… Светодиодты шамдар өндірісі қоршаған ортаға зиянды қалдықтарды аз шығыратын экологиялық таза өндіріс болып табылады. Сынабы бар шамдармен салыстырғанда, утилизация жасау кезінде де экологияға зиян келмейді. Сіздер көріп тұрғандарыңыз автоматтандырылған қашықтықтан басқарылатын заманауи жылжай. Бастысы мұнда өсірілетін өнімдер экологиялық тұрғыда таза. Мамандар зиянды химикаттарды қоспайды, найтқыштардың өзін дәлме-дәл өлшеп береді. Өйткені барлық процесс автоматты түрде басқарылады. Жылжай қызметкерлер тек өсімдіктердің арам шөптерін өсіп кеткен жапырақтарын жұлып, өнім жинаумен айналса. Табиғи жағынан таза біздік, себебі гидропонды әдісте бүкіл минералды элементтер мөлшерімен уақытында бәрі барлығы өлшеніп беріліп отырады. Артық кем деген бізде жоқ. Сол себепті нитраттардың жинақталуына артық мөлшерде мүмкіндік берілмейді. Одан басқа бізде химиялық, кейбір жылжайларда химиялық заттарды қолданады, өсімдікті қорғауда. Бізде биологиялық әдістерді қолданамыз көп кең түрде. Оның ішінде яғни зиянкестердің табиғи жаулары болады, жыртқыш шоларды ендіру арқылы жылыжайымызға жаңғы өсімдіктердің зиянкестерден құтыламыз. Сонымен қатар бізде қияр, қызанақта және бақшалық бүлдіргенде араларды қолданамыз, табиғи тозаңдануына мүмкіндік береді. Алайда бұл жылжай Астананың қажеттілігін толық өтей алмайды. Көрші мемлекеттердің өнімі нарықты жаулауының себеп де осы. Әрине, оңтүстік аймақтардан көкөністерді тасымалдауға болады, бірақ жолдың ұзақтығына байланысты тауар бұзылады. Сөйтіп шығынды өтеу үшін кәсіпкерлер өнімнің өзіндік құнын өсіруге мәжбүр болады. Ал шетелден әкелінетін химикатпен өнделген өнімдер ұзаққа дейін жарамды, бірақ оның денсаулыққа зияны айтпаса да түсінікті. Сондықтан әр аймақта жылыжай шаруашылығын көбейту қажет, тіпті сол түстікте де бұл іспен айналысып, пайда табуға да болады. Бастысы өнім сапалы, ал бағасы көрші мемлекеттен жеткізілетін көкөністермен бәсекелестікке төтеп бере алады. Тұтынушылар таңдау жасаған кезде экологиялық таза отандық өнімге бет бұратыны сөзсіз. Сондықтан сұраныс жоғары. Таңертең бізде өнім жинаудан басталады жұмысымыз. 2-3 сағаттың көлемінде жиналған өніміміз жаңағы дүкен сөрелерімізде тұрады 2-3 түске дейін. Польшада жылжай шаруашылықтарының алқабы 6000 гектардан асады. Голландияда 10000, Түркияда 41000-нан көп. Қытайда 1,5 миллион гектарды алып жатыр. Олар заманауи технологиямен жабдықталған. Сондықтан өздерін қамтып қана қоймай, сыртқа өнім экспорттап, шетелдік нарықты жаулап жатыр. Олардың қатарында Қазақстан да бар. Бірақ бұл өнімдер бізге жеткенше бүлінбес үшін химикаттармен өнделеді. Ал отандық өнімдердің сапасын бізде қадағалауға мүмкіндік бар. Әрі экологиялық таза көкөніске сұраныс жоғары. Әрине, жылжай шаруашылығы қыруар қаражатты талап етеді. Бірақ отандық ғалымдар ойлап тапқан фитошамдар шығында азайтуға мүмкіндік береді. Әрі бағасы да тиімді. Бір фитошам 95 мың теңге тұрады, ал шетелдік баламасы 150 мың теңге. Зауытта бір жылда 20 мың шам шығарылады. Бүгінде өнімге сұраныс жоғары дейді мамандар, тіпті экспортқа өткізіп жатыр. Бұған дейін Ресей Македонияға саудалап келген, енді Сауд Арабия елдерінде қамтуға кірісті.